Республика күні қарсаңда Қарағанды ауылдық округінде ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында жаңа фельдшерлік акушерлік пункт пайдалануға берілді. Батыс Қазақстан облысының әкімі Нариман Төреғалиев медициналық нысанның ашылу салтанатына қатысты. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы өңірдегі тұрғындар үшін медициналық көмектің қолжетімділігін арттыруға бағытталғанын атап өтті. Бұл күні аудандағы 6 медициналық мекеме 6 жедел жәрдем көлігімен толықты. Облыс басшысы Соболь жаңа санитарлық көліктердің кілтін салтанатты түрде табыс етті. Енді ауыл тұрғындары заманауи жабдықтармен жабдықталған ФАПтың жаңа ғимаратында медициналық көмек ала алады. Бұған дейін аудан орталығына ем-дом алуға мәжбүр болған тұрғындар енді алысқа бармай осыннан алады. Ғимаратты тіркеу бөлмесінен бастап қабылдау бөлмесі, гинекологиялық кабинет, дәрігерлік және медбикелік кабинеттер, физиотерапия кабинеті, зарарсыздандыру бөлмесі бар. Физиотерапия бар, основа керек бізге. На мысалы деген, қазір деген көп ауру шығады, грипп не қарса, соларды кварстау, биомна, буын ауруларына түсіретін аппараттар. Мен астықына гриж, неге световой терапия, сосын астыр магнитный терапия, ол жаңа магниттерге қыздыру арқылы, жаңа гриж, сосын астықына көп деген, ажок, солардың бәрін. Біз өзіміз қуанышымыз осындай аппараттар келіп, рахмет осы бар. Ауылға медициналық көмек көрсетіп отырған бұрынғы ғимаратының тозығы жеткен. Сондықтан бұл күнді ауыл тұрғындары асыға күтті. Тұрғындар арасында кең әрі жарық ФАПтың көмегіне жүгінгендер де бар. Оборудование какое хорошее, современные аппараты. Заманауи құрал жабдықтар біздің түсімізге ғана енетін. Біз бұл медициналық пунктті асыға күттік. Ауылдағылардың қамын ойлаған, жағдайды жақсартып жатқан президентімізге және нысанның бой көтеруіне атсалысқан адамдарға алғысымызды білдіреміз. Сонымен қатар бұл күні жаңа қоныс ауылында да қажетті құралдармен жабдықталған медициналық пункттің ашылу салтанаты болды. Ұлттық жоба аясында ауданда биыл 6 медициналық нысан салынады. Оның 4-і жыл аяғында, 2-і келесі жылы ашылады деп күтілуде. Бұл жобаның аясында салынып жатырған біздің осы бірінші ғимаратымыз, бұл бұдан басқа бізде тағы Ақсу, жаңа қоныс, Аблавка, Қарағудық, Ақбұлақ ауылдарында осындай ғимараттар салынып жатыр. Бүгінгі күні біздер қазір жаңа қоныс ауылында медициналық пунктті ашатын болсақ, Қарағанды ауылында фельдшерлік акушерлік пункт ашайын деп тұрмыз. Жайнагүл Жеңісқызы, Азамат Бабағұжиев, Қарашығанақ арнасы.